Қайырлы күн баршаңызға, менің арнама қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін керемет лайфхакпен бөлісетін боламын. Менің арнам сіздерге пайдалы болса, міндетті түрде тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Бізге ол үшін фен қажет болады, және де дәл осындай қағаздың шетін кішкене ғана ашып аламыз. Өте ыстығына қойып аламыз шаш кептіргішті. Бұл да біздің керемет кәдемізге жарайтын болады. Дәл осы жерде ең қатты ыстығына қойып, қағаздың астынан желдететін боламыз. Мұнда қатты ысып кетті, қол күйетіндей ыстық болады, сондықтан да абайлап қолдансаңыздар болады. Міне осылай кептіріп кішкене ашасыздар, тағы да кептіресіздер, тағы да ашасыздар. Алыну өте оңай болады. Кез келген банка болсын, стақан болсын, дәл осылай қағазын алып тастап, оны басқа да керек жарақтарға қолдануға болады. Мінекей көріп тұрғандарыңызда, көз алдарыңызда вареньйдің қабығын сыртындағы дәл осылай алып тастадық. Енді бізге феннің қажеті жоқ, оны шетке қойып қоямыз. Дәл осы ыдысымызды жақсылап жуып, тазалап, басқа да керегімізге қолданатын боламыз. Міндетті түрде жақсылап жуып алыңыздар. Мінекей бокалымыз тап-таза. Егер де сіздерге лайфхак ұнаған болса, менің арнама тіркеліп, лайк басып, осында комментарий жазуды ұмытпаңыздар.